Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір бізде математика сабағы. Бүгін балалар математикадан біз екі тақырыпты қатар өтеміз. 67-ші, яғни 68-ші сабақтарды. Себебі балалар 90 аяқталып келе жатыр. Сондықтан біз жәнегі 90-ның соңына дейін барлық тақырыптарды қамтып үлгермейтін болғандықтан екі тақырыпты қатар өтеміз. Олай болса, бірінші тақырыбымыз балалар пропорционал бөлуге берілген есептер. Екі қосынды бойынша белгісізді табу түріндегі пропорционал бөлуге берілген есептерге талдау жасап, оларды шығаруды үйренетін боламыз. Қазір осы тақырыпқа сәйкес мынандай тапсырманы орындап көреміз. Кітабымыздың 94-ші бетіндегі бірінші тапсырмаға қараймыз. Былай дейді. Қазір бірінші шығаратын тапсырмамыз балалар, бұл фермерлер туралы есеп. Фермер егістіктен 48 центнер, ал көршісі одан 3 есе кем картоп жинады. Фермер 48 центнер картоп жинады. 48 центнер. Ал көршісі одан 3 есе аз жинады. Бізге көршісінің қанша жинағаны белгісіз, бірақ ол фермерден қарағанда 3 есе аз картоп жинаған екен. 3 есе кем деп жазамыз, кем картоп жинаған екен. Олардың әрқайсысы картопты қаптарға 80 килограмнан теңдей бөліп салды. Тең бөлді 80 килограмнан. Тең бөлді 80 килограмнан дейді. Әр қапқа балалар 80 килограмм картоптан салған екен. Енді екеуі бірге қанша қап картоп жинағанын табуымыз керек. Екеуі бірге қанша қап картоп жинады. Ол үшін балалар бізге бірінші көршісінің қанша картоп жинағанын білуіміз керек. Ол мына фермерден қарағанда балалар 3 есе аз дейді. Сендер білесіңдер балалар, 3 есе аз болатын болса 3-ке бөлеміз. 48-ді 3-ке бөлетін болсақ 16. Олай болса балалар, көршісі 16 центнер картоп жинаған екен. Енді балалар, екеуі бірге қанша картоп жинағанын білу үшін фермердің жинаған 48 центнер картопына жәнегі көршісінің жинаған 16 центнер картопын қосамыз. Сол кезде бізге шығады 64 центнер. Бұл 64 центнер картопты балалар көршісі мен фермер екеуі бірге жинады. Енді осы 64 центнер картопты неше қапқа салғанын білу үшін біз жәнегі 80 килограмға бөлуіміз керек. Бірақ 64 центнерді біз бірден 80 килограмға бөле алмаймыз, оны біз килограмға айландырып аламыз. Балалар, сендер білесіңдер, 1 центнерде 100 килограмм бар. Олай болатын болса, 64 центнеріміз 6400 килограмға тең. Енді осы 6400 килограмды бөлеміз жәнегі 80 килограмға, себебі бір қапқа балалар 80 килограмм картоп сияды. 80 килограмға. 6400-ді 80-ге бөлетін болсақ балалар, 64-те 8, мына жерде 0. 80 олай болатын болса балалар, 80 қап картоп жинаған екен. Көршісі мен фермер бірге 80 қап картоп жинады деп тапсырманы орындаймыз. Ал келесі тақырып балалар, ол екі айырма бойынша белгісізді табуға берілген есептер. Екі айырма бойынша белгісізді табуға берілген есептерді талдауды және шығаруды үйренеміз. Балалар, ол үшін кітабымыздың 99-ші бетіндегі екінші тапсырмаға қараймыз. Былай дейді, аймақта тігін фабрикасы бар. Балалар осы фабрикаға саяхат жасады. Олар шалбар мен кофтаның әрқайсына бірдей мөлшерде мата жұмсалатынын білді. Яғни шалбарға қанша мата жұмсалса, кофтаға да сонша мата жұмсалатынын білді. Сол күні 8 шалбар, 5 кофта тігілді. Кофтаға қарағанда шалбарға 6 метр мата артық жұмсалғанын болса, онда тігілген барлық шалбар мен кофтаның әрқайсына қанша метр матадан жұмсалды. Балалар жәнегі шеберханаға барған кезде, тігін фабрикасына барған кезде шалбардан 8 шалбар тігілген екен. 8 шалбар. Ал кофтадан 5 кофта тігілді дейді. 5 кофта тігілді.
5 кофта тігілді. Кофтаға қарағанда, яғни мына кофтаға қараған кезде балалар, шалбарға 6 метр мата артық жұмсалды дейді. 6 метр мата артық жұмсалды. Енді балалар, мына жерде бізге осы 6 метр матаға қанша дана шалбар тігілгенін анықтауымыз керек. Қанша дана шалбар тігілді. Енді балалар, оны анықтау үшін немесе нешеуі артық болды мына жерде шалбардың, мына кофтадан нешеуі артық, соны анықтап аламыз. Ол үшін нешеуі артық екен анықтау үшін балалар, мына 8-ден азайтамыз 5-ті тең 3. Яғни балалар, мына жерде 3 шалбарды артық тіккен екен. Осы 3 шалбарға 6 метр мата жұмсалды. Ал енді осы 6 метр матаны балалар артық тігілген 3 шалбарға бөлетін болсақ, 2 метр. Олай болатын болса балалар, бір шалбарға 2 метр мата жұмсалған екен. Енді бізге табу керек, мына 8 шалбарға неше метр мата жұмсалды. 8 шалбарға неше метр? Оны табу үшін балалар 8-ді 2-ге көбейтеміз. 16 метр мата бұл шалбарға жұмсалған екен. Келесі кофтаға неше метр мата жұмсалған табу үшін 5-ті 2 метрға көбейтеміз. 2 мен 5-тің көбейтіндісі 10 метр балалар. Бұл бізде кофтаға тігілген, кофтаға жұмсалған матаның өлшемі. Енді балалар, сендерден сұрап тұрған сұрақ былай дейді. Барлық шалбар мен кофтаның әр қайсына қанша метр мата жұмсалды? Сендер жауабына жазасыңдар. 16 метр мата шалбарға, 10 метр мата кофтаға жұмсалды. Балалар, есептің қайтадан бір шартына қарайтын болсақ, біз ең бірінші қанша шалбардың артық тігілгенін тауып алдық. Одан кейін бір киімге қанша метр мата жұмсалғанын таптық. Одан кейін барлық шалбарға қанша метр мата жұмсалды? Барлық кофтаға қанша метр мата жұмсалды? Соны тауып алған екенбіз.